Өзге де ақпараттар жөнінде мәжілісмендер президент өкілеттілігі мерзімін сайлаудан кейін емес, сайлауға дейін өзгертуге кірісті. Төменгі палата қазір заң өзгермесе мемлекет басшысы алдағы 5 жылға, содан соң тағы 7 жылға сайлануға мүмкіндік алады деп отыр. Сол себепті құжатты өзгертіп, президенттің ел басқару мерзімін бірден 7 жылға созуды қолдайды. Мәжіліс төрағасы кезектен саяси додада кімді қолдайтындарын да айтты. Елордалық тілшіміз Гүлбағда Қайратқызы тақырыпты толықтырсын. Мемлекет басшысы соңғы жолдауында биыл күзде кезектен тыс президент сайлауының өтетін жариялады. Хазірге саяси дода нақты қашан болатыны белгісіз. Заң бойынша қарашаға келіп тұр. Тиісті жарлық шықпаса да президент сайлауына кейбірі іштей дайындалып жатыр. Мәселен, аманаттықтар саяси науқанда кімді қолдайтындарын шешіп қойған сыңайлы. Сәуір айында аманаттан кеткен мемлекет басшысы қазір ешбір партия мүшесі емес. Оның президент сайлауына қай ұйым атынан түсетіні әлі айтылған жоқ. Билік партиясы не өзге ұйымнан үміткер ретінде додаға қатысса да Қасым Жомарт Тоқаевтың қоғамдық тілектері табылып тұр. Мен сол сайлауға қатысатын лайықты тұлғаны, лайықты кандидатты мен қолдаймын. Оны бүгін өздеріңізде сезіп тұрған шығарсыздар, ашық айтайын, ол Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Сол кісінің кандидатурасын келесі сайлауға баратын болса мен қолдаймын. Ал енді Аманат партиясынан бара ма, Қасым Жомарт Кемелұлы немесе басқа ұйымдардан бара ма, оны президент өзі шешеді. Ал негізінде Аманат партиясы біз кезінде оны жарияладық қой, біз президенттің қоғамдық тірегіміз деп. Міне сондықтан біз әрқашан президентті қолдаймыз. Мәжіліс спикері бүгінгі отырыста қаралған жаңа Қазақстан депутаттық тобының ұсыныстарына қатысты да пікір білдірді. Ол президент өкілеттілігінің мерзімін сайлаудан кейін емес, сайлауға дейін 7 жылға созу керек деп есептейді. Егер биыл сол жүйе кірмесе, 5 жылға президент сайланса, биылғы сол сайланған президент сол 5 жылдан кейін тағы да 7 жылға сайлануға мүмкіндігі туы мүмкіндігі пайда болады. Міне бұл мәселені біз бүгінгі күнде шектеуіміз керек. Оны шектеу үшін жаңағындай 5 жылға тағы да осы реформаны созбай, биылғы жылы 7 жылдық мерзімді енгізіп, сонымен президент сайлауын өткізуіміз керек деп мен ойлаймын. Алдағы президент сайлауына қанша партияның атынан қай үміткер қатысатыны бәріне қызық. Әділет министрлігі қазіргі кезде 3 партияның өтінімін қабылдапты. Екеуі ұйымдастыру кезеңінде съезд шақырылымында тұрған көрінеді. Енді біреуі алғашқы съезін өткізіп тастаған. Ал жалпы барлығы 8 партия өтінім берген, бірақ олар әлі бірінші кезеңнен өтпепті. Саяси партияларды тіркеу тәртібіне қатысты түзетулер енгізілген заң жобасын бірінші оқылымда мәжіліс мақұлдады. Әрі қарай қалай өрбетінін алда көре жатармыз. Айтып өтейін, жаңа заң жобасына сәйкес саяси партияларды тіркеу үшін оның сандық шегі 20 мыңнан 5 мыңға дейін. Саяси партиялардың өңірлердегі өкілдіктерінің саны 600-ден 200-ге дейін. Саяси партияны құру кезіндегі бастамашыл топ азаматтарының саны 1 мыңнан 700-ге дейін қысқартылады. Гүлбада Қайратқызы, Темірлан Нұртаза, КТК.